Алматы облысындағы Текелі қаласында болған лай көшкінінен қаза болған 5 жасар баланың анасы оқиғаның қалай болғанын айтып берді. Қаза болған 5 жастағы Жанбота Тілеуханның анасы қайғылы оқиға орын алған сәтте моншада болғанын айтты. Сол уақытта тек қатты гүрілдің даусын естіген. Қатты жел соққандай болды. Одан кейін тарс-тұрс болып кетті. Өзіміз шошынғаннан есімізді білмей қалдық. Терезеден шықтық та жан-жаққа қарасақ үй орнында жоқ. Бала үйде қалған болатын. Ақылды, сүйкімді еді. Мен әнші боламын, мен биші боламын дейтін дейді қызының қазасынан есеңгіреп қалған Гүлнәр Тілеухан. Қайғы жұтқан ананы қазір әкімдік үлкен қызымен бірге қонақ үйге орналастырған. Ал кішкентай Жанботаны ертең жерлейді. Әкімдік бұл отбасына жаңа баспана беретінін мәлімдеді. Ал қалған 4 жанұяның бүлінген үйіне қатысты шешімді комиссия қабылдайды. Қазір бізде 4 үй бұзылып тұр. Техникалық сараптама жасап, қарап шықтық. Үй салып береміз бе, сатып аламыз ба, заңға қарап шешім шығарамыз деді Текелі қаласының әкімі Батыр Молдахметов. Естеріңізге сала кетейік, Текеліде лай көшкіні 15 мамыр сағат 12:00 шамасында басталған. Көшкін 5 үйді басып қалған. Солардың бірінде 5 жасар Жанбота болған. Қыздың денесін құтқарушылар тек 7 сағаттан соң арнайы дайындалған иттің көмегімен үйінді астынан алып шыққан. Анасы Гүлнәр Тілеуханның айтуынша, қайғылы жағдай болады деп ешкім ойламаған. Жанбота үй ішінде алаңсыз қуыршақ ойнап отырған. Ал 12 жастағы әпкесі туыстарының үйінде болыпты. Енді міне, бір-ақ күнде 5 жасар қызынан да баспанасынан айырылған келіншек қайғыдан есеңгіреп отыр. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.